Сондай-ақ, бүгін мемлекет басшысы денсаулық сақтау министрін қабылдады. Ақмарал Әлназарова президентке ведомствоның жұмысы және денсаулық сақтау жүйесін дамыту жоспарлары туралы баяндады. Министр жыл басынан бері инфекциялық аурулардың 21 түрі бойынша, соның ішінде коронавирус пен сырқаттану көрсеткіштері төмендегенін айтты. Соның арқасында елімізде кейінгі жылдары адамдардың өмір сүру жасы 75-ке ұлғайған. Баяндама барысында Ақмарал Әлназарова денсаулық сақтау инфрақұрылымын дамытудың 2025-2030 жылдарға арналған стратегия жоспары туралы ақпарат берді. Президент пациенттерге бағдарлай отырып, денсаулық сақтау жүйесінің сапалы қайта құру, бөлінетін қаражатты пайдаланудың ашықтығы менен тиімділігін қамтамасыз ету, сондай-ақ алдыңғы қатарлы халықаралық стандарттарға сәйкес денсаулық сақтау жүйесінің басқару сапасын арттыру сияқты бірқатар міндеттер қойды.